Ақтөбеге жеттік. Ата мен әженің үйіне келіп жатырмыз. Біз лифт күтіп тұрмыз. Біз сыймай қалдық, қазір екінші рейспен барамыз. Ой! Уағалейкум ассалам. Жаным. Сюрприз оған шықтың ғой? Киндер болып шықты ғой. Жаным. Ой. Ассалаумағалейкум. Ассалам. Салмақ қозғапты. Бауыр ғой, радай ғой, радай. Ауыр болып. Да? Жеп жеңіледі. Камера қосып тұрған дұрыс болыпты. Қазір, айнсаның. Өзгеріп па? Өзгерген. Аңғара аузына. Қыз болып тұр ма? Ата! Қашан көрдім мен сені? Ой, жаным менің. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Блогерлер бір-бірін түсіреді. Жете алмай кеттім. Атасы мен әжесіне келіп жатыр. Әжеңдер, ассалаумағалейкум. Шүкір. Шүкір, шүкір. Анисакты бері әкеліңдер. Қане менің қызым қайда? Тез. Аяқты жүр. Міне? Әнесі. Ұйықтап отыр ма? Жоқ, ояу. Құдай жаным, королева. Қанша айым болып келе жатыр ғой бұл? Ай, бөтен. Бөтен менің. Қожым. Қожым, қожым. Ана күледі маған. Танып тұрсың ба? Ей, бөтен. Ей, балапан. Кнопка. Колобок. Көрдіңіз ба, Алиса? Алисаны қара. Ой, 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 мынау, ой, ана қарады маған, қарады мен. Ана, анау, анау қарамайды ана Мұхаммед маған. Мынау маған, ана қара, ана. А, кеш, кеш, ой, жаным менің. Бір кез көріп тұрсыз ба? Күледі. Иә. Тек суретін көрдім ғой бұрын мен. Көріп тұрып қолдаған екенбіз. Маған бүйтіп қарайды. Кім мен? Сенің мамаң да осы сен сияқты ұстап алып келген. Менің. Атаның өзіне ұқсайды. Әзірбайжан болғанда қабақ сол. Күлсейші. Жүрді қара қабақ. Күліп жатыр, не күліп, күліп. Күледі екен. Күлмес шығады. Әрең күледі ол. Қыз жұмсақ болады ғой, тәтті болады. Алихан болып тұр ғой мынау. Анау Алихан ба, Альбина болып тұр ма? Апа, ана Альбина, мына Алихан болып тұр ма? Ондай болған жоқ. Сен айны маған көзің қойып қойсың. Әлиханның кішкентайында көзі бақырайып. Соңғы заказ берді істедік енді. Мощный заказ бердік енді. Бауырын ұстап жатыр. Бауырын бірінші рет көріп жатыр. Иісі күшті ма? Иісі күшті. Кіргізеді ғой қазір. Сасып кетті ғой. Бірінші көріп тұрсың ба сен? Бірінші рет көріп тұр. Бая менің иісім сияқты дейді. Мынаның иісін айтады. Өзінің иісін иіскеп көрген. Әлихан, сен бірінші рет көріп тұрсың, иә? Өзіңнің туған бауырыңды, туған ініңді. Жұмыстан келем, Аха. келем де әкел домбыраны бер. Неден жаңа Зулы аштан тек жұмыс біткеннен кейін ақ татын етемін ғой. Сосын Шақырып жатыр. Давай, давай. О. Мына артынан жарылған дауысы сөзден етпейтін. Бүйтіп отырамын. Ұйықтап қалған сол кезде. Деп отырамын. Сосын ұйықтап қалады. Сосын керек нетіп жатса, жылап нетіп жатса, тек алдым отырамын да өстіп отырамын. Сосын артынан айтады, ата, баяғы кішкентай кезімде нетіп жатырмын, сені сөйтетін едім деп. История повторяется болып отыр ғой. Ей, мынау жүріп ал. Бүйтіп ұстап алып былай жұлып алады. Қалекең бүйтті де жүріп ал. Әлі екеуің ұйықтап тұрсыңдар ма? А.